Елімізде аяқ киім саудасымен айналысатын кәсіпкерлер таңбалауға қарсы петицияға қол қойып жатыр. Онлайн форматтағы құжатқа 5000-нан астам адам қол қойған. Айтуларынша, биыл сәуірде қолданысқа енетін ережеге сәйкес бірде бір тауар таңбалаусыз сатылмау қажет. Олай болмаған жағдайда әр кәсіпкерге қомақты айыппұл салынады. Ал осы тауарларды таңбалап қадағалауға жауапты министрлік өкілдері болса, аталған өндіріс аяқ киім саудасындағы көлеңкелі бизнесті жоюға бағытталған дейді. Астананың жайма базарында аяқ киім сатумен айналысатын Дәурен Дауылбаев сәуірде күшіне енетін ережеге қарсы. Ол Ресей мен Қытайдан келетін әр тауарды таңбалап, жүйеге енгізу барып тұрған машақаты көптірлік дейді. Қалың қараша қысқы аяқ киімдерін сайлап қойғандықтан қазір сауданың да дені саябырсып қалған. Әрі 10 аяқ киімді таңбалауға 700 теңге кетеді дегенді естіген кәсіпкерлер сонда өзімізге қалатын таза пайда қанша болмақ деп ашынады. 700 теңге кеткенде мен мысалы мен жерде мысалы 100 пара аяқ киім сат 100 параға 700 теңге қоңға та қосылады мен ар жақтан алып келем мысалы мына шлепке мысалы мен оптом алатын болсам мысалы 3,5 теңгеге аламын да әкелем де мен жерге 4,5 или 4000 теңгеден сатам да оны 700 теңгесін оған беретін болсам ол келген адамның қалтасы көтермейді онда мысалы мына 5000 десем ойбай қымбат қой дейді маған да түсір дейді оны мысалы да оны түсірем соның үстіне маған қалатын бір 200 теңге менің темекіме нанымада жетпейді ғой. Ал жалпы елімізге келетін тауарларды таңбалауға жауапты индустрия министрлігі ортақ оператор ретінде Қазақ Телекомды бекіткен. Олар таңбалау тез, тек маркировка KZ ақпараттық жүйесінде тіркелсе болғаны деп сендіруде. Әр аяқ киім бірінші сәуір 2023 жылдан бастап таңбалау болу керек. Оны шет елде таңбалауға болады. Болмаса мына таможняны өткен соң Қазақстан территориясында өзінің қоймасында сатуға қойдан алдын таңбалауға да болады. Дегенмен осы кәсіпкерлердің құқықтарын қорғап жүрген заңгердің пікірінше, әр аяқ киімді таңбалауға біршама уақыт кетеді. Тіптен барлық сатушылардың таңба енгізіп, аяқ киімдерді тізетін сауаттылық деңгейі әркімде әртүрлі. Мысалы, ауылдық жерде кәсіпкерлер, енді әжелер, апалар тұрады ғой, тапочканы сатады да, ол әкелген тапочкасы енді 10 тапочка, 10 пар болсын, 20 пар болсын да, сол үшін ол 900 мың теңгеге ноутбук алу керек, сканер алу керек, сосын ана қағаз марка шығаратын. Ал жауаптылар бірінші сәуірден бастап аяқ киімдерін таңбаламағандарға қанша айыппұл салынатынын кесіп айта алмады. Қазір индустрия мен сауда министрлігі өзара келісіп тағайындалатын жазаның құнын есептеп шығаруда. Айжан Шамшидин, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.